Кста аудандарда ірі қара мал жиі ұрланады. Бір-екі бас ірі қараны барымташылар місе тұтпайды. Олар бір үйір малды қиналмастан айдап кетеді. Ең сорақысы ұрылардың ізі жоқ. Олар анықталса да жазаланбайды. Тәртіп сақшыларына жүгінсе, олар істі жылы жауып қоя салады. Бүгінгі кеңеске бірнеше азамат осындай шағыммен келді. Әйтеке би аудандағы Әсімназ өндірістік кооперативінен 2015 жылы 500 бас жылқы жоғалған. Құны 150 миллион теңгені құрайтын бір үйір жылқының қайда кеткені әлі белгісіз. Тергеу аяқталған. Былтыр осы қожалықтың 206 бас жылқысы тағы да ұрлардың жетегінде кеткен. Аудандық полиция бөліміне мал жоғалғаны жөнінде арыз түсірген қожалық иесі Қуанбек Әсімбет істі тергеуде шикілік бар екенін айтады. Осыдан кейін іс қозғалған болды, вроде бы. Сондықтан іс жүрегілі, қайта да істің барысын, аудандық ішкі істер бөлімі неге екені белгісіз. Осы біздің бақташылардың қатыстығын бүркемелеп, істің малдың жоқтығын 206 бас емес, оны кемітуге тырысты. Сонымен осы істі жүргізе келе сентябрь айында іс сотқа жетті. Сонда барлық жеткені 206 бас емес, 9 бас қана кем, оны мойындады. 197 басқа адамдардың қатыстығы жоқ деп істен бөліп, оны тағы да тоқтатып қойды. Ұрылар алыстан келмеген, өзінің малшылары болып шыққан. Осыны біле тұра полиция қызметкерлері оларға жаза қолдануға асықпаған. Бірін кепілді қойды деп, екіншісін қолхатпен еркіндікке жіберген. Бұл қылмыстық іс бойынша 5 күдікті анықталған. Бүгінде барлығы бостандықта. Сол кезде олардың айтқаны, жаңағы бас жылқышыңыз өзіне кепілді қойды. Мына үй жайының бағалап 3 миллионда примерно 3 миллионнан жоғары бағамен. Сондықтан ол кепілдікпен жүрді. 2 жылқышы олар ешқайда кетпес жөнінде қолхатпен жүр деді. Енді келіп қазіргі таңда олар 5 болды. Тағы да 2 жылқышы қосылды. Өйткені осы 5 жылқышының әрқайсының бізбен отырған келісім шарттары бар, договоры бар. Негізінде біздің осы жылқышылар 20 жылдан алды, 20 жылдан уақыт жұмыс істеп болатын, біздің таза еңбеккерлеріміз болатын. Енді бүгінгі таңға менің айтатыным, осылардың осындай қылмысқа баруына, осы аудандық ішкі істер бөлімінің бүркемелеуі солардың қатыстықтары деп сезім. Басқалай мен айта алмаймын, өйткені қайда бармасам, генеральный прокуратура жаздық, МВД-ға жаздық, барлық жағдайда қайтып келетін іс, сұрақ ауданға қайтып келеді, ауданнан тоқтайды, әрі қарай іс-шара жүргізілмейді. Қуанбек Әсімбет тәртіп сақшыларынан қайыр болмағасын Атамекен кәсіпкерлер палатасына жүгінген. Палата жанындағы кеңес осындай шағымдарды қажетті органдарға жеткізуге көмек береді. Бүгінгі өткен кеңесте тергеу амалдарын дұрыс жүргізбей, ұрылардың мүддесін қорғаған полиция қызметкерлерінің әрекетіне жауап алынбады. Қуандық Әсімбеттің шағымына жауап берген облыстық тергеу басқармасы бастығының орынбасары бұл қылмыстық іс бойынша тергеу амалдары тоқтатылғанын жеткізді. Расследование данного уголовного дела Следственным управлением было взято на контроль. Бұл қылмыстық іске қатысты тергеу аяқталды. Шағымданушы мен жәбірленуші жақтар іспен таныс болады. Одан кейін қылмыстық іс прокурорға жіберіледі. Іспен танысқан соң ол әрі қарай бағытталады. Қылмыскерлер анықталды. Олар 5 адам. Ұрлық бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары бүгінде аяқталды. Прокуратураға бұл іс енді жолданған. Зардап шегуші соттың шешімін күтеді. Гүлнара Жолжанова, Алексей Оразов, Тәулік.